Ассаламу алейкум. Бүгін тамыздың 15-сі сейсенбі, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Экспо көрмесіне келушілер саны 2,5 миллионнан асты. Сөйтіп бастапқы жоспарланған меже толықтай орындалып отыр. Бұл туралы президент қабылдауында болған Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басшысы айтты. Бүгін Ахметжан Есімов мемлекет басшысына көрменің өту барысы туралы баяндады. Халық ең көп Нұр әлем павильонына барды дейді. Озын саны 831 мың адам сфераға табан тіресе, көрме аяқталғанға дейін олардың саны 1 миллионнан асат деген болжам бар. Бұдан бөлек осы күнгі дейін 68 елдің ұлттық күндері өткен. Ахметжан Есім көрмені өткізу арқылы туризм саласындағы көрсеткіштердің өскеніне тоқталды. 25 күн қалды. Соны қалай аяқтаймыз, қалай жабамыз. Ол біткеннен кейін ары қарай жоспарларымыз қалай орындалады? Не болады экспоның орнында? Ол үшін қандай шаруа жасалып жатыр, не істеуіміз керек, соны қаласа. Туризм бойынша қазір өте жақсы өсімді көріп отырмыз. Туроператорларға деген олардың соларға ұсыныстар 78% өсіп отыр. Туристер? Иә. 78%? 78. Мынау қонақ үйлерменен қосылған жаңағы хостелдердің саны 27% өсіп отыр. 8%-ға кіші және шағын бизнес істеп жатқан адамдардың саны өсті 15,5 мыңға. Мынау халықаралық павильондарға біз өзіміздің қазақстандық компаниялар жұмыс жасады. Оның үшін 1647 адам. Шетелдердің сол өздерінің павильондарын жасау үшін 100 миллионға жуық доллар ақша жұмсап отыр. Мемлекет басшысы халықаралық көрмені өткізу елорданы және жалпы ел экономикасын дамытуға мультипликативтік оң әсер ететін ерекше атап өтті. Шара аяқталған соң мұнда халықаралық қаржы орталығы мен IT стартаптар паркі орналасады. Өз кезегінде Ахметжан Есім көрмен дайындауға және өткізуге бөлінген қаражаттың үнемделуі жөнінде мәлімет берді. 816 миллиард қажет болады деп есептеп санағамыз, иә? Есеп ТЕО шығарылған. ТЕО, иә. Утверждённый ТЕО. Істеген жұмыстың арқасында, қысқартудың арқасында 816 емес, 450 миллиард болды. Иә. Солай ғой? Солай. Сен оған көп жұмыс істедің, ол үшін рахметімізді айтамыз. Жалпы мынау экспоны жүргізудің мәселесінде қаланың қызмет көрсететін өндірістерінің барлығы өркендеді, өсті. Бәрі. Қонақ үйлер толды. Тамақ ішетін жерлер толды, сол арқылы қалаға бюджетке көп қаражат түсетін болады. Сол ғой. Құрылысқа 96 Қазақстанның компаниясы жұмыс істеді. Сырттан келген инвестиция 100 миллион долларға жетті. Жалпы экспоның Қазақстанда тигізіп отырған өзінің эффекті осы. Жалпы саясат дүниежүзіне белгілі болу, Қазақстанға жаңа экономиканы енгізу жөніндегі жаңалықтарды бастауымыз, оның барлығы жақсы, қуантарлық мәселе деп санаймыз. Сонымен қатар, мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ректоры Тілектес Есполовты да қабылдады. Кездесу барысында жоғары оқу орны жайлы тиісті ақпараттар пысықталып, білім ордасының болашағы талқыланды. Ректор бүгінде университет халықаралық 11 консорциумның мүшесі екендігін айтып, көңіл көншітерлік көрсеткіштермен де бөлісті. Қазіргі уақытта университетке 50 ғылыми жоба тиесілі. Мұндағы негізгі мақсат инновациялық даму үрдісі арқылы отандық ауыл шаруашылығы кешенін өркендетуге қолғабыс ету. Сәйкесінше арнайы агротехникалық хаб та құрылған. Ұлттық жоғарғы оқу орны деген атақ бердім 2001 жылы. 2010 жылы университет инновациялық университет болып тағайындалды. 41 мамандықпенен жұмыс істейсіңдер, 16 докторантура, 800 мұғалім бар, 19 академик, 8 және корреспондент, 112 ғылым доктор, 283 кандидат, 30 доктор PhD. 7000 бала оқиды қазір, е? 7000 бала оқиды, магистранттар мен докторанттар мен салады. Атағы барларының көлемі 65%. 11 халықаралық консорциумның мүшесісіңдер. QS рейтингі бойынша қазір біз сол рейтингке қол қойдық. Бірінші Қазақстанда агротехнологиялық хаб ашып отырмыз. Қазір 2017-2021 жылы бағдарламаға байланысты екі орталықта, Астанада, Алматыда екі ғылыми зерттеу орталығын құру туралы зерттеу университет агротехнологиялық хаб формасында.
Нұрсұлтан Назарбаев жиынды қорытындылай келе, ғылыми орталықтың шарапаты еліміздегі ауыл шаруашылығы саласына оң ықпал етуі тиістігін жеткізіп, бәсекеге бейімделуді тапсырды. Елбасының қабылдауында мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы бойынша ашылған ұлттық аграрлық білім және ғылым орталығы және Қазақтың ұлттық аграрлық университетінің ұлттық зерттеу университетіне трансформациялауды баяндадым. Сонымен қатар агроөндіріс кешенінде жаңа технологияларды тарту, жаңа стартап жобаларын тарту, агроөндіріске жаңа технологиялар тарту, мемлекеттік жекеменшік серіктестікті дамыту қабылдаудың соңында елбасы аграрлық ғылым мен білімге нақты тапсырма берді. Мемлекет тарапынан бөлінетін білім гранттары жөндегі ақпарат тым кеш жарияланады. Салдарынан ата-аналар мен түлектер тиісті жоғарғы оқу орындарын мезгілінде таңдай алмай көштен қалып қояды. Бұл мәселені шешу үшін енді білім және ғылым министрлігі мамандықтар бойынша гранттар санын алдын ала 3 жылға бөліп жариялауды жоспарлап отыр. Бүгін үкімет отырысында Ерлан Сағадиев осылай деді. Министрлер кабинетінің жиында әріптесім Жұрағат Баман да болды, қазір бәрін тарқатып айтып береді. Яғни бүгін үкіметте жаңа оқу жылына дайындықта пысықталды. Кезек Хабар Ньюста. Бірыңғай ұлттық тестілеуден жоғары бал алып, университетке түспей қалу секілді оқиғалар биылғана емес өткен жылдары да болды. Білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев осылай дейді. Айтуынша, бұл фактордың орын алуына гранттар жөніндегі ақпараттың кеш жарияланатыны себеп екен. Салдарынан түлектер мен ата-аналар гранттар санын дәл оқу жылы басталғалы жатқанда біліп, жоғарғы оқу орнын таңдап үлгермейді. Енді олқылықтың алдын алу үшін министрлік 3 жылдық бюджет жоспарлаған кезде мамандықтар бойынша бөлінетін гранттар санында дәл осы 3 жыл мерзімге межелемек. Яғни бұл не береді? Біріншіден, кез келген түлек және ата-ана алдын ала жоғары оқу орнын таңдап, мамандыққа бөлінетін гранттар санында 1-2 жыл бұрын ерте біле алады деген сөз. Үлкен сұрақтар қойылып жатыр. Мен ата-аналарға уәде беріп, бүгін сол сұрақтарды өздеріңіз көрдіңіз. Үкімет отырысында көтердім. Сол сұрақтарға енді созылмай, бір екі айдың ішінде талқылап, жар-жағын қарастырып, сол сұраққа жауап өзгерістерді енгізсек, сол өзгерістерді енгізу қажет. Гранттан қағылған түлектердің ата-анасы жуырда шу шығарғаннан соң республикалық комиссия отырысы өткені белгілі. Нәтижесінде қосымша 1500 грант бөлінді. Айта кетері, бұл гранттар алтын белгі және түрлі жеңілдіктері бар түлектерге берілмейді, тек жоғары бал жинағандарға тиесілі. Болашақ студенттерге бұндай мүмкіндікті министрліктің сұрауымен жоғары оқу орындарының өзі жергілікті атқарушы органдардың көмегімен ұйымдастырған. Гранты бар. Сондықтан сол екінші тізім, сол кісілер сол тізімге кіріп тұр. Сол тізім бағана министр мырза өзі айтып кетті. Үлкен рахмет ректорлерге, акиматтармен жұмыс жасап жатырмыз. Сол кісілерге грантпен қамтамасыз етуге жұмыс жасап жатыр министрлік. Үкіметте жаңа оқу жылына дайындықтап сықталды. Биыл бірінші сыныпқа ел бойынша 380 мың бала барады. Былтырғы жылмен салыстырғанда шамамен 10,5 мың балаға артық. Бірінші қыркүйекте республика бойынша жаңа 35 мектеп ашылады, сондай-ақ күрделі жөндеу жұмыстары жоспарланған 300 мектептің 110-ы қазір қызмет етуге дайын. Ағымдағы жөндеу жұмыстары жүріп жатқан 4300 мектептің қазір 3200-і оқу жылына әзір. Қалған білім ордалары 25 тамызға дейін толық жөнделіп бітуі тиіс. Менде бар ақпарат осы ғана. Айтпақ Шұрағат, мектепке баратын балалардың ортақ формасы нақтыланды ма? Яғни биылдан бастап мектепке тек қара-көк костюммен баруға болады. Ал білім басқармасы осылай деп шешіпті. Айта кетері, кейбір мектептерде бұдан бұрын сұр форма болатын. Енді ескі сұр костюмдері барлар оны тозғанша киіп жүре бере алады. Тағы қоса кетері, ата-аналар жаңа формаға мектептің эмблемасын жабыстырып үлгермесе алаңдамасын, себебі эмблеманы қыркүйектің соңына дейін тағуға уақыт беріледі екен. Осымен тәмәм ғани. Рахмет, Шұрағат.
форма демекші. Бірінші сыныпқа баратын баланы мектепке даярлауға қанша ақша керек? Ол үшін өңірлердегі базардың бағамы мен дүкендердегі нарықты саралап көрдік. Сонымен баланы бірінші сыныпқа даярлау құны шамамен Алматыда 30-50 мың теңге. Солтүстік Қазақстан облысымен Ақтауда 50 мен 100 мың шамасында, Өскеменде 80-100 мың, ал Павлодарда 45 пен 65 мың аралығында. Оңтүстік Қазақстан облысында 50-60 мың болады екен. Батыс Қазақстанда былтыр 435 педагог дипломмен ауылға бағдарламасымен ауылды жерге жұмысқа барса 219-ына тұрғын үй алуға несие берілген. Жас ұстаздарды қолдауға бюджеттен 700 миллион теңге де қаралған. Сонда да өңірде мұғалімдер тапшы. Оқу жылының соңындағы мәліметке сай аудандық мектептерде 105 маман жетіспейді. Негізінен математика және қазақ мектептеріндегі орыс тілі пәнінің мұғалімдері. Мәселен шешу үшін облыстық білім беру басқармасы Астана, Алматы, Ақтөбе, Оралдағы жоғары оқу орындарымен меморандумға қол қойған. Сондай-ақ мамандықтарға жергілікті бюджеттен гранттар бөлу туралы ұсыныстарын облыс әкімдігіне жолдады. Жоғары оқу орынға түсе алмай қалған грант бойынша мамандар бар ғой. Со біздер қазір со заявка ұсынайын деп отырқа осы не математика, орыс тілі пәні бойынша мұғалімдерге сол местный бюджеттен грант бөлуге, чтобы болашақта солар 4 жыл оқып өзіміздің елді мекенге келу үшін жұмыстан. Ал Ақтөбе облысында 8 мектептің мәселесі биылғы оқу жылында шешілмейтін болды. Олар 3 ауысымдық және ғимараты апаттық жағдайдағы оқу ордалары. Облыстық білім басқармасындағылар жаңа мектептер пайдалануға берілетін жылды айтады. Қазір 22 жаңа ғимарат салынуда. Оның 9-ы биылғы оқу жылына дейін бітеді. Бұл өңірдегі 3 ауысымдық және апатты 16 мектептің тең жарымын жояды. Дегенмен оқушы саны жыл санап артып, 3 кезеңде оқуға мәжбүр. С открытием новых школ. Жаңа мектептер салынғанымен әзірге мектеп тапшылығы жойылмай отыр. Себебі биылдан баста 5 күндік кестемен оқитын боламыз. Бірінші сыныпқа келетіндердің де саны артқан. Осыған байланысты біз білім және ғылым министрлігіне мемлекеттік бағдарламалар аясында мектептерге қосымша ғимарат салу және жаңа оқу орындарының құрылысы туралы ұсыныс жасадық. Жұмыс іздесеңіз қалаға емес ауылға барыңыз. Ақтөбе облысындағы ауылдарда жұмысшы күші тапшы. Малшылар мен сауыншылар тіпті механизаторлар да қат. Осыған орай жұмыссыз жүрген ақтөбеліктерге Мәртөк ауданына көшуге ұсыныс жасалды. Аудандық әкімдік көшіп келушілерді баспанамен баспанасыз қалдырмаймыз дейді. Осы өңірден Мансұр Есқожин сөз алады. Ақтөбедегі саяжайларды паналап жүргендердің көбі жұмыссыздар. Жан-жақтан облыс орталығына үдере көшіп келіп, екі қолға бір күрек таппай қалған. Енді оларға тиімді ұсыныс жасалды. Мәртөк ауданы ауылға жұмысқа шақырды. Тұрақты жұмыс әрі жайлы баспанамен міндетті түрде қамтылады деп отыр. Ауыл шаруашылығына қажетті мамандар, мына еңбек нарығындағы сұраныс пен жаңағы ұсыныстар қамтамасыз етілмей отыр. Жұмысшы мамандар жетіспейді, механизаторлар, трактористер, малшылар, сауыншылар. Қазір нақты 6 шаруашылық қожалықтарында 29 бос жұмыс орындары бар. Қазір ауданда 60-тан астам үй қаңырап бос тұр. Қаладан ауылға жол тартқандар үшін жергілікті әкімдік оларды қызметтік баспана ретінде ұсынуға даяр. Адал еңбек етсе, жекешелендіріп алуға да мүмкіндік жасалады. Шаруа қожалықтарда тиянақты жұмысшыларға бар жағдай жасаймыз дейді. Малшы керек, малшы таптықпайды, екінің бірі малшыға барғысы келмейді. Оған ұсынуы бойынша біздер сол үйде сатып алып берейік деп отқан. Себебі жақта үйлер бар, босап тұрған үйлер бар. Айлық сол 90 мыңға дейін барады, 50-ден ары қарай. Әзірге көшуге ниет білдірген алғашқы 6 отбасы ауыл тіршілігімен танысып қайтқан. Олардың дені көктемдегі су тасқынынан зардап шеккендер. Тамылжып тұрған табиғаты бар Мәртөкте жаңа шипажай құрылысы басталып кетіпті. Бұл нысан ашылған бойда 40 адам еңбекпен қамтылады. Демек аудан әкімдігінің ұсынысын құпалғандар жұмыссыз қалмайды. Мансұр Есқожин, Айнадий Молдабеков, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. 25 жылдың ішінде ел экономикасына қаржы құйған негізгі донор 11 мемлекеттің тізімі белгілі болды. Олардың қатарында Германия, Франция, АҚШ, Ресей, Қытай, Жапония мен Оңтүстік Корея бар. Бұл туралы үкімет үйінде өткен брифингте инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек мәлімдеді. Оның айтуынша, инвестициялық стратегия шеңберінде алдағы уақытта бұл елдермен байланыс одан әрі жанданып, қаржы тартудың жолдары қарастырылады. Сонымен қатар министр инвестицияға тартуға экономиканың басымдық берілетін салаларды атап өтті. Олардың ішінде машина жасау саласы, мұнай химиясы, газ химиясы, жалпы химия,
тағда да басқа салалар бар. Екінші тобы ол үлкен перспективасы бар салалар, болашағы бар салалар, ол IT саласы, қаржы саласы және туризм. Ол осы салалар бізге қазір жаңадан дамбатқан салалар, енді осы стратегия бойынша біз осы салаларға ерекше көзқарас болады. Қаржы тақырыбын жалғастырайық. Кезек экономика айдарында Гүлмайра бұл мейрамхана қонақ үй бизнесінің табысы екі есеге артқан екен. Мәліметтерге сүйенсек, соңғы 5 жылда ондай өсім тіркелмепті. Сыры неде? Расында да, Ғани, бұл мейрамхана қонақ үй бизнесінің табысы 17 миллиард 500 миллион теңгені еңсерді. Бұл рекордтық көрсеткіш. Кәсіпкерлер саланың қыр-сырын меңгеріп, қаржыны тиімді жұмсауды үйренген. Кірістің басым бөлігі ірі және орта бизнес өкілдеріне тиесілі. Өзге де экономикалық жаңалықтар туралы толығырақ алдағы топтамада. Ұлттық валюта бағамы құбылып тұр. Бүгін Қазақстан қор биржасында 1 доллар 332 теңге 95 тиынға тең болды. Ал әлемдік нарықта Brent маркалы мұнай 50 доллар 65 центтен саудалануда. Қаралтын бағасы тамыз басталғалы 2,18%-ға арзандады. Бағаның күрт құбылуы бұған дейін маусым айында да тіркелген. Ол кезде нарыққа Қытайдағы ішкі сұраныстың төмендеуі әсер еткен. Бұл жайт инвесторларды алаңдатып отыр, себебі қаралтының басым бөлігін аспан асты елі импорттайды. Сондай-ақ ОПЕК-ке мүшелердің мұнай өндірісін арттыруы бағаға тікелей ықпал етуде. Білім грантын еленбеген талапкерлердің дені ақылы бөлімге тапсырар анық. Ол үшін бастысы ата-анаға салмақ салмай, оқу ақысын уақытылы төлеу. Банктер несиені 12 жылға дейін 10-15%-бен береді. Жалпы сомасына шектеу жоқ, бірақ қарыз алушы 18-ге толмаса, ата-ананың келісімі қажет. Несиені рәсімдеу үшін жеке куәлік, тұрғылықты жері бойынша тіркелгенін растайтын құжат, ұлттық бірыңғай тест сертификаты, білім алу шарты не оқу құны көрсетілген төлеу шоты талап етіледі. Жалпы жыл соңына дейін баспана бағасы 10%-ға арзандайды дейді Қазақстанның жылжымайтын мүлік федерациясының президенті Ермек Мүсірепов LS ақпарат агенттігіне сұхбатында аталған нарыққа бірнеше фактор әсер ететінін айтқан. Олар теңге бағамының құбылуы, мемлекеттің тұрғын үй құрылысын жандандыруға атсалысуы, Ресейге қарсы санкция. Осы себептермен жыл басынан үйдің бағасы 25%-ға арзандаған. Бүгінде Астана мен Алматы қалаларында жаңа пәтерлердің шаршы метрі 280-290 мың теңге болса, қолданыстағы баспана бағасы 210-220 мың. Баға әлі де төмендейді дейді сарапшы, өйткені мемлекеттік қолдау аясында бой көтерген баспананың шаршы метрі 140-190 мың теңге. Ал жекеменшік құрылыс компаниялары бұл бәсекелестікке төтеп бере алмайды. Ғани, бұл бүгінгі күн үлесіндегі басты экономикалық жаңалықтар болатын, сөз тізгіні өзіңде. Гүлмайра, қызықты ақпарларыңа рахмет, ал біз хабарымызды жалғастырайық. Нұрлы жер бағдарламасы қарқын жүзеге асып жатқан аймақтың бірі Қызылорда облысы. Биыл Сыр өңірінде 1700-дей пәтерді халық игілігіне беру жоспарланған. Айтулы бағдарлама аясында пәтерлі болудың жолы қандай? Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Өз үйім, өлең төсегім. Енді 4 баланың анасы Гүлзира Сексенбаева баспана жайына алаңдамайды. Мемлекеттік мекемеде әлеуметтік тәлімгер болып жұмыс істейтін ол тұрғын үй кезегінде 6 жыл тұрды. Дегенмен мемлекеттік бағдарлама аясында бастарманы орындалды. Жеңілдетілген пайызбен ипотекалық несиеге 2 бөлмелі пәтер алды. Бұрын үйім жоқ кезде мен үй жалдап тұрғанмын. Қазір енді өзіме тиімді аймай төлеп тұрамын. 20 жыл болған мен 20 жыл қазір өтеді де кетеді. Құдайға шүкір, жаман емес біз. Өзімізге құтты үй болып отырмыз. Бұған дейінгі тұрғын үй саласындағы баспана үлестірудің барлық тетіктері нұрлы жер бағдарламасына енгізілген мәлім. Бұл ретте әлеуметтік аз қамтылған азаматтар үшін арендалық үйлер салынады. Ал жеке баспана алуға табысы мен банкте қаржы жинақтаған азаматтар қатысады. Жаңа бағдарламада ипотека да қарастырылған. Тұрғын үй жинақ банк арқылы 30% жарнасын төлегеннен кейін барып, төлеп болғаннан кейін кезекке тұрмай ақ сол қол жеткізуге мүмкіндігі бар. Сонымен қатар нұрлы жер бағдарламасы негізінде арендалық сатып алу құқығымен беріледі. Жалпы оның төлем қабілетін 7 жылға дейін үйдің пәтердің негізгі құнын төлеп болғаннан кейін халық қаражаттары әрі қарай әр айға жеңілдетілген түрде бөлініп беріледі. Жалпы 7 жылдан кейін өзі тұрғын үйге арендалыққа
қамтамасыз қол жеткізген тұрғын 6 жылдан кейін өзінің атына аударуға мүмкіндігі бар. Биыл Қызылорда облысында нұрлы жер бойынша 1809 пәтерлі 41 тұрғын үйдің құрылысы жүруде. Оның 11-і арендалық. Бұл мақсатқа мемлекеттен 2 миллиард 260 миллион теңге бөлінді. Жалпы жыл соңына дейін өңірде 22 көпқабатты үйді пайдалануға беру жоспарланған, ал инженерлік инфрақұрылымды дамытуға бағытталған 13 жобаны қаржыландыру үшін 3 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Осының есебінен 39 шақырымдай электр жүйесі, 2,4 шақырым су жүйесі тартылған. Бұл жұмыстар әлі де жалғаса бермек. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы. Естеріңізге сала кетейін, Қызылорда өңірінде пәтерлердің шаршы метрінің орташа бағасы 126.300 теңге шамасында. Өзгеде тақырыптар, алматының апорты тек жетсу жерінде ғана емес, Атырауда да өсіріледі. Бұл атыраулық бағбандар алма бағынан айтарлықтай өнім жинады. Тұзды топырақ пен ауарайының қолайсыздығына қарамастан, әр түп алма ағашынан 40 келден өнім терген. Үдемел индустриалды инновациялық бағдарлама негізінде құлашын кенге жайған шаруашылық енді өнімін өзге өңірлермен бөліспек. Тамыз айындағы тамаша терім туралы алма бағынан оралған тілшіміз Арыстанбек кенже әңгімелейді. Бүгінде бағбандар үшін аса жауапты кезең. Олар жыл бойғы терілген тердің нәтижесін теруде. Айлап аптап соғатын су тапшы өңірде жайқалты бағ өсіру бағбанның шеберлігін талап етері сөзсіз. Мен осы жерде жергілікті тұрғынмын, Сарайшық ауылынан. Осы алма бағында көп жылдан бері жұмыс істеп жатырмыз. Алма өнімі жақсы. Биыл тағы бір түп алмадан 40 килограммдай алма аламыз. Осыншама өнім өндірудің өзіндік сыры бар. Осы заманғы озық технологияны өндіріске енгізген шаруашылық жыл сайын алма бақтан айтарлықтай өнім жинап келеді. Бақта ерте пісетін алма тұқымынан өзге индуковская, флорина, лимон сорттары жақсы өнім беріп тұр. Тіпті алматының апортында жерсіндіруді қолға алған. Тамшылап суғару әдісімен суғарып отыр ағаштарды. Оның алмаға жаңа салуына пайдасы мол. Ол зәкті жақсы ұстайды. Тамырға бойына жақсы таратылады. Оның тағы пайдасы жаңағы біздерде су қымбат тұрады. Чимкентте мысалға оңтүстік өңірлерде судың бағасы 30 тиын болса, бұл жерде Атырау облысында судың бағасы 14 теңге тұрады. Көктемнің кеш шығуымен және осы жаздың ыстық болуына қарамастан атыраулық бағбандардың биылғы жазға өкпесі жоқ. Олар аумағы 150 гектардан 300 тоннадай өнім жинады. Және бір ерекшелігі, ол облыстың өз қажетін өтеп қана қоймай, көршілес Батыс Қазақстан облысына 100 тоннадай алма жібергелі отыр. Қалауын тапса қаржанат. Енді шаруалар өндірісті өзге бағытқа қарай бейімдей бастапты. Келер жылдан бастап 4 гектар жерге құлпынай мен жүзімді егіп көрмек. Арыстанбек кенже жазылған Уақытов Амантай Матенов, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысы Махамбет ауданынан. Биыл бидайдың шығымы мен сапасы жылдағыдан жоғары. Астықты аймақ диқандары осылай деп сүйіншілеп отыр. Ендігі міндет өнімді төкпей шашпай жинап алу. Премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов Қостанай облысындағы диқандармен кездесіп, орақ науқанына дайындық барысын пысықтады. Биылғы астық шығымы ғана емес, сапасы жағынан да жоғары болады деді диқандар. Үкімет өкілдерімен кездесуінде мемлекет жәрдемімен сапалы тұқым егу көлемі 1,5 есеге ұлғайды. Бірегей тұқымды пайдалану 68%-ға өсті. Тиісінше нашар тұқым 1,6 есеге қысқарған. Тыңайтқыштарды субсидиялау механизмінің өзгеруі де тиімді нәтиже берді. Асқар Мырзахметов аймақтағы ғылыми зерттеу институтында жаңа техника түрлерімен танысты. Биылдан бастап отандық өндірушілерден аспалы тіркемелі техника алған шаруаларға жеңілдетілген несие бағдарламасы жүзеге асады. Бұл мақсатқа 5 миллиард теңге қарастырылған. Сала басшысы өңірі жетекшілеріне орақ науқанын ойдағыдай өткізуді тапсырды. Биыл біздің мынау қуантатын жағдай бар. Үкіметімізді де, президентімізді де, халқымызды да жалпы биылғы егінге мен енді 49-50 жыл айналсам осы егінмен. Мына биылғы егіннің, мына тұрған егіндер жылда мұндай бола бермейтін. Бидайдан 35-32 центнер ол енді мен көзді жұмып айтам. Қазіргі таңда 409 мың тонна минерал тыңайтқыштар сатып алынып, қолданды. Ал былтырғы жылы ол 261 мың тонна ғана болған. Бұл да астықтың сапасына жақсы әсер етеді.
Көкшетаудағы ауыл шаруашылығы техникасын шығаратын зауыт өнім түрлерін еселемек. Ол үшін өндіріс ошағы қазақ ауыл шаруашылығын механикандырумен, электрлендіру ғылыми зерттеу институтымен әріптестік байланыс орнатқан. Институт зауытқа сынақтан өткен техникалардың ресми құжаттарын береді, ал кәсіпорын оларды өндіріске қосады. Тақырып тілшіміз Дамир Беркұлы толықтырады. Көкшетау қаласының іргесінен былтырғана пайда болған бұл зауыттың жұмысы қазір қарқын алып келеді. Бүгінде мұнда шөп шапқыш, шөп жинағыш және тіркеме секілді бас-аяғы 8 түрлі техника шығарылып жатыр. Оған енді топырақ өңдейтін және мал азығын дайындайтын тағы 6 техника қосылады. Қазір біз техникалардың қосалқы бөлшектерінде өзімізде шығаруға тырысып жатырмыз. Ал жаңағы 6 техника келесі жылдан бастап өндіріліп сатылымға шыға бастайды. Бізге мемлекет субсидия беріп отыр. Сол себепті алдағы уақытта техникаларымызды үстемесі 5%-лық лизинг. Азғана уақыттың ішінде кәсіпорын еліміздің түкпір-түкпірінен өкілдіктерін ашып үлгеріпті. Яғни кез келген қазақстандық шаруаға Көкшетаудың техникалары қол жетімді болмақ. Зауыт қазір жылына 250 бірлік техника шығарып отырса, келесі жылдан бастап 600 бірлікке дейін жеткізу жоспарланған. Ал жүйелі жұмыс істей алатын осындай өндіріс ошақтарына мемлекет те көмегін аямайды. Осы зауытқа жеңілдетілген кредит қазіргі кезде берілейін деп жатыр. Ол кредитке бұл зауыт жаңа станоктар алады. Жұмыс орын кенетіледі. Жалпы жаңағыдай өндірісті көбейтіп техника шығарады. Жалпы зауыттың жоспарында 30 түрлі техника құрастыру межесі тұр. Ал бұл жұмыстарға әзірге 30 адам жұмылдырылған. Келесі жылдан бастап кәсіпорын өндіріс аумағын одан әрі кеңейтуді көздеп отыр. Ол үшін осы зауыттың жанынан тағы бірнеше өндіріс алаңдары салынады. Ал бұл жобалардың барлығы жүзеге асқан кезде жұмысшылардың қатары 200-ден асады деген жоспар бар. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, қорытынды жаңалықтар, Көкшетаудан. Парламент мәжілісінің депутаттары Жуал ауданында кәсіпкерлермен кездесті. Күн электр станциясына барды. Онда тәулігіне күннен 330 мың киловатт қуат алынады. Екінші станция іске қосылса, қуат өндіруді екі есеге артпақ. Депутаттар шаруалардың тыныс-тіршілігімен де танысты. Қожалық иелері субсидиялау туралы өз ұсыныстарын айтты. Осы күнгі дейін экспо көрмесін 2 миллион 474 мың адам тамашалады. Келушілерді Африка, Мысыр, Түркия, Әзербайжан, Таиланд пен Үндістан алаңдары қызықтырады. Жалпы екі айда экспо қалашығында түрлі елдер мен халықаралық ұйымдардың 70-ден аса ұлттық күн ұйымдастырылды. Енді көрме соңына дейін тағы 30-ға жуық осындай шара өтеді. Бүгін экспо көрмесінің алаңында Үндістанның ұлттық күні. Ұлттық сахна төріне үнді елінің түрлі музыкалық топтары шығып, жұртшылықты өнермен тамсандырды. Делегациялар екі елдің павильондарын аралады. Үндістан ғимаратында елдің баламалы энергия саласындағы жетістіктері, қуат көзін пайдаланудың озық тәжірибелері көрсетілген. Елде ыстық болғандықтан күн энергиясы басты тақырып, Үндістанның шалғай жерлеріне электр желісін жүргізу қиын болған соң, үкімет баламалы энергия көздерін дамытуға ден қойған. Нәтиже бар, ғалымдар ерекше күн тарелкесін екі сатылы газификатор, теңіз суы тұтататын қондырғыларды ойлап тауып, қолданысқа енгізген. Корей түбегінде жағдай ушығып тұр. Пхеньян мен Вашингтон арасы екі ел басшыларының мәлімдемелерінен соң күрделене түсті. Осы орайда халықаралық қауымдастық алаңдаушылық білдіріп, мәселені бейбіт түрде реттеуге шақыруда. Жахан жаңалықтарымен Меруерт Жахан таныстырады, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Хани. Еуроодақ Солтүстік Кореяны арандатушылық әрекеттерін тоқтатуға шақырды. Еуроодақ елдері Пхеньян төңірегіндегі дауды бейбіт жолмен реттеуге шақырды. Еуроодақ шиеленісті бәсеңдету үшін дипломатиялық жұмысты күшейтпек. Бұл туралы бірлестіктің сыртқы істер жөніндегі жоғары өкілі мәлімдеді. Федерика Магерини Брюссельдің Пхеньянға қарсы шектеу енгізуін жоққа шығармады. Жапония премьер-министрі Солтүстік Кореяның зымыран ұшыруын алдын алу басты басымдық деді. Бұл туралы Синзо Абэ Дональд Трамппен телефон арқылы тілдесуінен кейін мәлімдеді. Солтүстік Корея көшбасшысы Гуам бағытына зымыран ұшыру жоспарын талқылады. Ким Чен Ын әскерилер кез келген уақытта дайын болулары тиіс деді. Ол Корей түбегіндегі күрделі жағдай қос тарапқа тиімсіз екенін атап өтіп, Вашингтонды арандатушылықты тоқтатуға шақырды.
Нью-Йоркте Дональд Трамптың саясатына қарсылық білдірушілер наразылық шараларын өткізді. Шеруге мыңнан астам адам қатысты. Шахарда ереуілдер Шарлоттсвилл қаласындағы оқиғадан соң басталды. Онда ереуілшілер мен полицейлер қақтығысып, үш адам қайтыс болды. Кувейтте суға төгілген мұнайдың әрі қарай жайылуы тоқтатылды. Қазір мұнда қалдықты тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Елдің Рас-аз-Зур кен орнында мұнай төгіліп, парсы шығанағындағы суға араласқан. Мамандардың айтуынша апатқа ескі құбыр себеп. Суға 35 мың баррель мұнай төгілген. Лондондағы әлемге әйгілі Биг Бен қоңырауы 4 жыл қоңырау соқпайды. 21 тамыздан Вестминстердегі әйгілі сағат жөнделет. Ол соңғы рет 2013 жылы Маргарет Тэтчерді жерлеу кезінде тоқтаған еді. Сағат уақытты көрсете берет, тек үнсіз болады. Меруерт, білуімше, бұл әлемдегі ең алып мұнаралардың бірі ғой. Яғни сондай-ақ бұл әлемдегі ең алып сағат болып есептеледі. Рахмет, Меруерт, ал біз хабарымызды жалғастырайық. Қарағандыда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында балаларға арналған бірегей алаң салынды. Спорт кешені тұрғын үйдің ауласында. Бұл Кёкушинкай Карате Республикалық қоғамдық бірлестігі спортшыларының балаларға жасаған тартуы. Алаңның ерекшелігін осы аймақтағы тілшіміз көріп қайтты. Бүгін бұл аулада тұратын жасы спортсмендердің арманы орындалды. Енді олар үшін үйірмеге алысқа барудың қажеті жоқ. Қажетті спорттық кешен дәл үйдің ауласында. Каратэмен айналысамын дегендерге жабық спорт залы, ал футболды қалайтындарға сапалы гүлзар төселген ашық алаң салынды. Бүлдіршіндерге шағын ойын алаңында қарастырылған. Бұл Кёкушинкай Карате республикалық мекемесінің рухани жаңғыру бағдарламасына қосқан үлесі. Бұл ең біздің ең алғашқы жоба болып саналады. Бізде әлі мақсаттарда әрбір үйдің ауласына осындай карате мектебі болса деп армандаймыз. Көп отбасылар балаларын өздері апара алмайды. Ал мұнда дворға шықты да, каратемен айналысты да, қайтадан үйіне қайтты. Балалардан ата-аналар балконнан жай ғана қарап тұра алады. Карате залында тағы да басқа үйірмелерді ашу көзделіп отыр. Жастарға би үйірмесі, ал аға буынға сауықтыру йога сабақтары ұйымдастырылмақ. Кешеннің күтіміне аула балаларды атсалысуға дайын. Оның дәлелі бүгін олар мұндағы қоқыстарды жинап, құбырларды бояды. Қуаныштымыз осындай бізге әулет дворымызға осындай жағдай жасап, балаларымыз әлі кішкентай өсіп жатыр. Әр есік алдында осындай салынса, балалар бұзушылыққа бармас. Бәріміз қуаныштымыз. Алаңның құрылысы толықтай 42 айында аяқталады. Ал келер жылдың көктемінде қаланың тағы үш алаңында осындай спорт кешендері бой көтереді. Айнұр Абдиева, Сайлау Игіліков, Асет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды. Қазақ арбасы Шымкенттік өнертапқыш арба үстіндегі киіз үй құрастырып көпшілікке ұсынды. Шебер Еркінбек Бөкебаев жасаған бұл үшінші туынды. Ол осыған дейін жемшедек пен көгөніс сатуға арналған жылжымалы дүңгіршек жасаған. Ал мына киіз үй пішіндес заманауи тіркемеге осы өңірге іссапары кезінде елбасы да қызығушылық танытқан. Инновациялық жобаны Қазақ арбасы атаған. Мұны жасауға 6 ай уақыт кетіпті. Киіз үй ішіндегі жарық күннен қуат алады. Жоба Экспо 2017 қонақтар назарына ұсынылуы мүмкін. Бүгін Астанада А-студия тобының ән қуаты атты кеші өтеді. Әртістер Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арнайы бірегей шоу дайындады. Су, жер, от пен желдің күшін біріктіріп бай. Ән қуатын көрермен назарына сұнбақ. Кеше топтың ең үздік туындылары орындалып, анимацияланған эпизодтармен, биімен ерекше дыбыс және жарық әсерлерімен ұштасады. Бұл шоу топтың 30 жылдық мерейтойына арналған. Әншілердің айтуынша, мерейтойды туған жерде атап өтудің жөні бөлек. Астана концерттер тамыздың 15 мен 20 аралығында өтеді. Ал бос уақытында әртістер болашақтың технологияларымен танысу үшін көрме павильондарын аралауға арнамақ. Пилотсыз ұшатын ұшаққа отырар ма едіңіз? Ғалымдардың зерттеуі бойынша әуедегі апаттардың 80% ұшқыштардың қателігінен болады екен. Сондықтан Boeing компаниясы 2018 жылдан бастап пилотсыз әуе кемелерін сынақтан өткізуді бастайды. Яғни ұшақтарды жердегі оператордың көмегімен ұшып қондырады. Алайда осыған байланысты өткізілген сауалнамада сұралғандардың 54% мұндай ұшаққа мүлдем отырудан бас тартатындарын айтқан. Мәселе қауіпсіздікте, дейді олар. Ал Boeing компаниясы жоба сәтті боларына сенімді, тіпті жылына 26 миллион доллар үнемдейміз деп отыр. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағымда хабармен бірге олай ағайын.